Бұл кім тағы да? Кім? Ешкім жоқ қой мұнда. Мен қыздарға звондауым керек. Телефоным қайда? Жақта ғой. Нұрайға звондайын. Алло, Нұрай, сәлем. О, Адина хабарласыпты ғой, алло. Алло, Нұрай, сәлем, қалай? Мейме, келші. Не болды? Келемін. Тез келші, өтінем. Кел. Маған айымды да көмегі керек. Алло, айым. Алло, Адина, сәлем, қалайсың? Алло, айым, тез келші, көп сөйлей бермей. Алло, жарайды, келемін қазір. Жарайды, кел тез. Аружанға енді звондайын. Алло, Аружан, түсіндіргім келмейді, тез келші. Аружан, келші. Окей, қаз келемін. Қыздарды күте тұрайын. Нұрай келген шығар. Сәлем, не болды? Қазір Аружан келсін, сосын бәрін айтып берем. Қыздар, жүріңдер, отырайық. О, Аружан да келіп қалды. О, сәлем. Не болды саған, Адина? Қыздар, сәлем. Не болды, Адина? Қазір отырыңдар, сосын айтамын. Аха. Адина, не болды? Айтсайшы. Неге бізді шақырдың? Жаңа мен демалып жатқанмын. Bir кезде біреу қақып, сендер емессіңдер ме? Жоқ. Мен білмеймін. Откуда знаю? Я вообще дома была. Қыздар, естідіңдер ме өзі? Қыздар, жүріңдер секірейікші. Бұл кім? Бұл кім бұл? Ешкім жоқ. Қыздар, айттым ғой, ешкім жоқ мұнда. Кім болуы мүмкін? Не істейміз енді? Шынымен де мен білмеймін не болғанын. Сол үшін шақырдым ба, Дина? Мен сол үшін шақырдым сендерді. Достар, жалғасы 2 лайктан кейін.